Армысыздар, қадырменді телекөрермен, эфирде ақпараттар қызметі, студияда Эльмира Амангелдіқызы. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына шолу. Жер кімдікі? Мәжілісмендер қай өңірге барсаңда жердің бәрін әкімдер басып алған деп ашуланды. Санкт-Петербургте ТМД мемлекеттері басшыларының бейресми саммиті өтті. Жер кімдікі? Бүгін өткен парламент мәжілісінің жалпы отырысында депутаттарды мазалаған басты сұрақ осы болды. Мәжілісмендер қай өңірге барсаң да жердің бәрін әкімдер басып алған деп ашуланды. Ауыл шаруашылық министрдің жер иелеріне қатысты нақты мәлімет бермей отыр деп сынаса, министр Қарашөкеев депутаттардың бұл пікірін қабылдамаймын деп ашуланды. Мәжілісте Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне жерлердің пайдаланылуы мен қаралуын мемлекеттік бақылау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтыру енгізу туралы заң жобасы бірінші оқылымда талқыланып мақұлданған еді. Заң жобасының мақсаты жер қатынастарын саласында азаматтарға қызмет көрсету кезінде және әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің нормаларын салалық заңнамаға сәйкес келтіру кезінде жергілікті атқарушы органдарының лауазымды адамдарының жауапкершілігін күшейту. Ауыл халқы мал өсіріп жамбағат, алайда соңғы 30 жылда жайылым құнарлы жерлер ұстағанның қолында тістегеннің аузында кеткен. Ауылды отырып малын жаятын жер таппаған халықтың мұңын кім ескереді? Президенттің арнайы тапсырмасы да бар. Заңсыз иеленген немесе игерілмей жатқан жерлерді мемлекетке қайтару жүріп жатыр. Ауыл шаруашылық министрінің айтуынша 5 миллион гектар жер мыңдаған компанияның қолында. Алайда министр Ербол Қарашөкеев жерді иемденіп алған латифундистердің атын атап түсін түстемеді. Биыл 5,2 миллион гектар жерді қайтардық деген ақпаратпен шектелді. Бірақ депутаттар министрдің бұл жауабына сенбейді. Қай облысқа бармасаң да жердің бәрін әкімдер басып алған деп ашуланды мәжілісмен Дүйсенбинов. Ол министрден мыңдаған гектар жері бар әкім қаралардың аты жөнін халыққа жария етуді талап етті. Өскеменге барсаңыз жердің бәрі Даниал Ахметтікі, Павлодарға барсаңыз Бақауовтікі, Астананың маңайында Шүкеевтікі. Оны айтуға қорқып отыр бәрі. Бірақ сіздер осын қашан жаңағы сіздің баяндамаңызда айтылған мыңдаған гектардың бәрі өтірік. Ана халықтың бәрі наразы болып отыр. Мал ұстаған кісілерге жер жетпей жатыр. Соны сіздер мынандай әдемі баяндаманың орнына осыны қашан қолға аласыздар нақты? Ауыл шаруашылық министрі болса депутаттың сынын орынсыз деп атады. Ол жаңа жылдан бастап қазақстандықтар интерактивті картада мемлекетке қайтарылған 2 миллион гектар жерді көре алатынын айтып ақталды. Мынау әкімдердің жерлеріне жерлерге біз тиіспей қорғап отырық дегенді мен қабылдай алмаймын. Себебі биылғы жыл біз 5,2 миллион гектар жерді қайтардық. Кімнің жерлері ол? Сол әкімдердің жерлері бұрынғы болған. Олигархтардың жердері ендігі жылда тағы да 5 миллион гектар қайтарамыз. Қазір интерактивті картаны дайындап отырық, осы нау, депутат трибунадан ондай сөзді айтуға менің ойымша болмайды. Себебі 5-те 2 миллион гектарды біз жүктеп, әрбір қандай иесі болған көрсетуге дайынбыз. Себепті бар жұмысты жоқ деп айтуға болмайды, жұмыс жасалып жатыр. Мен сізге елдің сөзін айтып отырмын, мен ойдан шығарып отырған жоқпын. Жақын арада біз интерактивті картаны жасаймыз. Қайтарылған 5-2 миллион гектарды әрбір қазақстанды көре алатын болады. Әріптесімен министрдің арасындағы текетіреске депутат Перуашев араласты. Депутаттар, депутаттарға не айтуға болады, не болмай ма, біз өзіміз білеміз, жарай ма? Сіз ол жағынан кішкене мәдениетті болыңыз. Соған шақырам. Бір, екіншіден, бұндай сынды сіз тыңдағыңыз келмейді деп айттыңыз. Тыңдағыңыз келе ма, келмей ме, тыңдатамыз сізді біз. Бұл біздің міндетіміз, бұл біздің қызметіміз еліміз алдында. 5-2 миллион гектар қайтарылған өтірік рас емес дегеніне келіспедім. Ол мен құқығым, келіспеу. Интерактивті карта істемей жатыр. Ол өтірік. Олай болса, расында да көпшілік, расында да біз білетін едік, қай жер кімге жатады екен. Бұндай ақпарат табуға мүмкін емес әліге дейін. Не керек депутаттардың сынына бой бермеген министр де, оған шүйліккен мәжілісмендер де өз пікірінде қала берді. Ал әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне жерлердің пайдалануы мен қорғалуын мемлекеттік бақылау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы бірінші оқылымда мақұлданып кетті. Заң жобасымен жерді пайдалану, оны қорғау, жер қатынастарын реттейтін органдардың жауапкершілігін күшейту қолға алынбақ. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қазақстанда 30 жыл басқарған экс-президент Нұрсұлтан Назарбаев пен оның отбасы мүшелерін қорғайтын заң күшін жояды.
парламент мәжілісі тиісті заң жобасын қарауға қабылдады. Палата төрағасы Ерлан Құшановтың айтуынша, қаңтарда парламент палаталарының бірлескен отырысы шақырылып, сол жерде бұл заң жобасы қаралатын болады. Мәжіліс елді армансыз 30 жыл басқарған экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтан елбасы туралы мәртебесін алып тастайтын конституциялық заңның күші жойылды деп тану туралы конституциялық заң жобасын қарауға кірісті. Әзірге Назарбаев 2000 жылы қабылданған тұңғыш президент туралы заңмен толық қорғалып келеді. Елбасы туралы заң оған иммунитет беріп отыр. Ол қылмыстық жауапкершілікке тартылмайды. Назарбаев пен оның отбасының дүние мүлкі толық қорғалған. Мүлікке тұрғын үйлер мен қызмет ғимараттары, автокөліктер, байланыс жабдықтары мемлекеттік күзет қызметі кіреді. Сондай-ақ тұңғыш президентке тиесілі қорда заңмен қорғалған. Негерек экс-президент ел билігінде отырған сәтінде өзін мықтап қорғап алған. Енді мұның бәрі ұшқан құстай жоқ болуы мүмкін. Конституциялық заң күшін жойғаннан кейін Назарбаев пен онымен бірге тұратын отбасы мүшелері түгел артықшылықтардан айырылады. Бұл заң жобасы бойынша күшін жою туралы шешім қабылданса, толық заң жобасы күшін жояды. Соның ішіндегі бар нормалардың барлығы күшін жояды. Референдум нәтижесі бойынша ата заңның Назарбаевқа мемлекет басшысы лауазымына қатарынан екі реттен артық сайлану құқығын беретін ереже алынып тасталды. Сондай-ақ 91-ші баптан тәуелсіз Қазақстанның негізін қалаушы ретінде тұңғыш президент туралы тұжырымды және оның елбасы мәртебесі де алынды. Енді парламент Нұрсұлтан Назарбаевты барлық мәртебе мен артықшылықтардан айыру үшін тұңғыш президент елбасы туралы конституциялық заңның күшін жоюы қажет. Алдағы қаңтар айында парламент сенаты мен мәжілістің бірлескен отырысы болып, тиісті заңның күшін жою туралы мәселе қаралады. Статусы жойылатын болса, онда жаңағы елбасының тумаластарына қатысты, егер де олар қылмыстар дәлелденген болатын болса, онда олар жаңағы қылмыстық іске тартылуы мүмкін, егер де олар қылмыс дәлелденетін болса. Былайша айтқан жоқта жаңағы неприкосновенность дейді, ол болмайды. Ал барлық артықшылықтан айырылған соң экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың қаңтар оқиғасына қатысы бар жоғы тексеріле ме деген сұрақ та қойылды. Экс-президент машинаға мініп адамды қағып кетті дейді. Ол қылмыс па? Енді егер оның қатысы болып ататын болса, онда әрине. Айта кету керек, Назарбаев тек экс-президент ретінде тарихта қалады. Бірінші президентке де, болашақ президентке де енді экс-президенттер туралы нормалар қолданылады. Ал заң күшін жойғаннан кейін Назарбаевтың кінәсі дәлелденсе, оны қылмыстық жауапқа тартуға бола ма деген тілшілердің сұрағына мәжіліс төрағасы Қошанов, оның барлығы иммунитеті осы заңда қарастырылған, егер ол күшін жойса, олар да күшінде болмайды деп жауап қатты. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Қаралық қаңтардың ақиқаты толық ашылмай отырғанын депутаттар да мойындайды. Жаңа Қазақстан депутаттық тобының мүшелері бас прокурор Берік Асыловқа депутаттық сауал жолдап, қаңтар трагедиясын тергеу туралы сұрақтарға жауап беру үшін мәжілістің жалпы отырысына келуге шақырды. Халық қалаулылары қаңтар оқиғасы бойынша толық түсінік қажет екенін айтады. Қаңтар трагедиясының орын алғанына жыл толды. Әзірге құзырлы орган прокуратура тергеу жұмысы толық аяқталмағанын мәлімдеді. Жаңа Қазақстан депутаттық тобы төңкеріс жасауға ұмтылғандардың басында белгілі саяси лауазымдағы адамдардың болғаны анық екенін айтады. Іштен шыққан жаулар мұқият ойластырылған ауқымды операцияда кәсіби дайындықтан өткен баскесер содырларды еш тартынбастан пайдаланды. Дегенмен қаңтар оқиғасына қатысты толық түсінік жоқ, дейді депутат Жаңбыршын. Депутаттар бас прокурор Берік Асыловтан жаңа жылдың басында мәжілістің алғашқы жалпы отырысына келіп, өкпесіз ашық жауап беруді талап етті. Бүгінде халықтың көкейінде әлі де жауабы жоқ сұрақтар жеткілікті. Сонымен мұны ұйымдастырған кімдер? Өйткені барлық өңірлерде бір мезгілде толқулар басталды. Және қаскөйлердің негізгі мақсаты не болды? Қаңтар оқиғасы қандай зақымдар мен шығындар келтірді? Лауазымдық міндерін атқару кезінде қайтыс болған және зардап шеккен қызметкерлерді әлеуметтік жағынан қорғау, кездесу қаза болған азаматтарымыздың жақындарына көмек көрсету бойынша қандай жұмыстар жүргізілді деген сауалдар ел ішінде айтылып жүр. Бүгінгі күні болған оқиға бойынша толық түсінік жоқ. Өздеріңізге мәлім, ұлттық қауіпсіздік комитетінің экс-төрағасы Кәрім Мәсімов пен оның орынбасарлары қаңтар оқиғасына қатысы бар мемлекетке опасыздық жасады деп айыпталуда. Депутаттың айтуынша, қаралы қаңтарды ұйымдастырғандардың ішінде елге белгілі адамдар да болуы мүмкін. Жаңа енді әріптестеріңіз айтты ғой, 20-ның үстінде адам сол анықталып отыр деп. Ол әлде де анықталатын шығар. Бұл бір жылмен де бітпеуі де мүмкін тергеу жұмыстары. Біліп отырсыз ба? Басқа да фактілер шығуы мүмкін. Сондықтан мен ойлаймын, жалғыз мәселе емес, оның айналасында да, онымен бірге сыбайлас адамдар да осы қаңтар оқиғасына қатысты лауазымдар бар деп. Сондықтан барының аты аталып,
сөтүстөлүп айтылу керек деп ойлойм. Бас прокуратураның хабарлауынша, қаңтар оқиғасында зардап шеккен отбасыларға 1,1 миллиард теңге материалдық көмек берілді. Бұған қаражат Қазақстан халқына қоғамдық қорынан бөлінген. Еске сала кетейік, қасіретті қаңтарда 238 адам, оның ішінде 219 бейбіт тұрғын, құқық қорғау органдарының 19 қызметкері қаза болды. 16 медицина қызметкері мен өрт сөндіру қызметінің 34 құтқару қызметінің 8 маманы дене жарақатын алды. Жалпы сотқа 673 қылмыстық іс берілді. Олар бойынша 1222 тұлға сотталды. Оның ішінде 160 тұлға бас бостандығынан айырылды, деп хабарлайды құзырлы орган. Әселім Қалкен, Ахмедияр Әлиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Санкт-Петербургте ТМД мемлекеттері басшыларының бейресми саммиті өтті. Кездесуде президенттер өтіп бара жатырған 2022 жылдың қорытындысын талқылап, болашаққа бірлескен жоспарлар қабылдады. Экономикалық дағдарысты еңсеріп, өзара ынтымақтастықты арттыру үшін ұсыныстар айтылып, бірқатар шешімдер шығарылды. 2022 жыл тәуелсіз мемлекеттер достастығы ұйымына мүше елдерге де жеңіл тимеді. Мәселен, Қазақстандағы қаңтар оқиғасы, Әзербайжан мен Армения, Қырғызстан мен Тәжікстан шекараларындағы қақтығыстар, Ресей мен Украина арасындағы соғыс, осының бәрі ұйымға мүше мемлекеттердің бәрін әуре сарсаңға салды. Бүгінгі бейресми басқосуда достастық мемлекеттерінің басшылары қиын жылдың қорытындысын талқылап, алдағы жылдарға арналған жоспарларды нақтылады. Президент Тоқаев бұндай кездесулер пікір алмасуға және перспективалар белгілеуге пайдалы деді. Особое внимание на протяжении всего года уделялось прежде всего реализации задач. Экономикалық ынтымақтастықты кеңейтуге, тығыз гуманитарлық байланыстарды сақтауға және ұйымның беделін арттыруға бағытталған көптеген бастама жүзеге асырылды. Біздің бірлескен күш-жігеріміз қазан айындағы Астана саммитінің қорытындысы бойынша қабылданған құжаттарда айқын көрінді. Қазақстанның тыйымдыға мүше мемлекеттермен арадағы тауар айналымы қаңтар-қазан айларында 11% артып, шамамен 30 миллиард долларға жетті. Былтыр осы кезеңде 26,5 миллиард доллар болды. Өсім шамамен 5 миллиард долларды құрады. Бұл жақсы үрдіс. Сонымен қоса Қасым Жомарт Тоқаев ішкі өңірлік сауда саттықтың қарқынын сақтап, экономикалық саясатты қазіргі жағдайларға бейімдеу маңызды екенін атап өтті. Азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуде де ынтымақтастық орнату керек. Уходящий год для всего мирового сообщества выдался. Сауда саттыққа қолайлы жағдай жасауға мән беру керек. Ол үшін тарифтік және тарифтік емес кедергілерді жою, протекционизмге жол бермеу жұмыстарын жан-жақты жүргізген жөн деп есептеймін. Азық-түлік қауіпсіздігі мәселелеріне қатысты іс-әрекеттер жолға қою керек. Келесі жылы Астанада өтетін тыйымдыға мүше мемлекеттер министрлерінің конференциясы осы салада ортақ тәсілдер қарастыруға арналады. Көршілес әріптесінің әңгімесімен Ресей басшысы да бірауыздан келісті. Путин тыйымдыдағы көршілер арасында өзара тауар айналымы артқанын айтып, ынтымақтастықтың келешегі жақсы деген пікір білдірді. Все это происходит на фоне непростой ситуации, вызванной волатильностью на глобальных рынках. Тыйымды мемлекеттері өзара ынтымақтастықты тұрақты түрде сақтап келеді. Тауар айналымы да артып отыр. Осы орайда ұйымдағы әріптестеріме ризашылығымды білдіремін. Тоқаев жұмыс сапары барысында Санкт-Петербургтағы мемлекеттік мұражайда болды. Мемлекет басшысына мұражай экспонаттары, оның ішінде сирек кездесетін өнер туындылары ұсынылды. Жандос Хамза, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбеде есірткі сатушылар ұсталды. Арнайы операция барысында деструктивті діни ағымдағы азамат есірткі сатқан деген күдікпен қолға түсті. Күдіктінің үйін тінту барысында полиция қызметкерлері өсімдік заттары бар 4 қағаз ораманы тауып тәркіледі. Пакет әртүрлі жерлерде жасырылған. Сараптама қорытындысы бойынша алынған зат жалпы салмағы 7 грамм болатын марихуана болып шықты. Ағымдағы жылдың 23 желтоқсанында есірткі заттарын өткізу кезінде экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері Мұғалжар ауданының 34 жастағы тұрғынын ұстады. Күдіктінің тұрғылықты жерін тінту кезінде әртүрлі жерлерден жасырылған есімдік заты бар 4 қағаз жинақ табылды. Және тәркіленді. Осы дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 297 бабы 1 бөлігі бойынша іс қозғалып тергеу амалдары жүргізілуде. Ұсталған адам деструктивті діни ағымдарының жақтаушысы болып табылады. Синтетикалық есірткінің жеткізілуіне жол бермеу мақсатында Атырау облысының полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасы қызметкерлері облыс аумағында есірткіні заңсыз таратумен айналысқан тұлғаларды анықтау бойынша жедел іс-шаралар жүргізді. Шара барысында ірі көлемде есірткі заттарын сақтаған өзге облыс тұрғындары ұсталды. Олар Семей қаласынан Атырауға келген 18 жастағы қыз бен 20 жастағы жігіт екені анықталды.
Жалға алынған пәтерлердің бірінен тінту кезінде жалпы салмағы 360 грамм синтетикалық есірткі заттары, сондай-ақ көптеген пакет, электронды таразылар мен басқа да құрылғылар табылып тәркіленді. Сондай-ақ күдіктілер жалпы салмағы 45 грамм синтетикалық есірткіні сақтаған 6 орынды көрсеткен. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 296 бабының 4-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Өзге ақпарат, Қазақстан Республикасы қылмыстық процестік кодексінің 201 бабына сәйкес жарияланға жатпайды. Атыраулық полицейлер 26 дана бекіре тұқымдас балық сақтаған тұрғын ұстады. Полиция департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері 1973 жылы туған облыс орталығының тұрғыны қала аумағында бекіре тұқымдас балықтарды сатып жүргенін анықтаған. Атап айтқанда тұрғылықты мекенжайын тінту кезінде жалпы салмағы 90,16 келі құрайтын 26 дана бекіре тұқымдас балық анықталып тәркіленді. Айта кетейік, жыл басынан бері балық қорының заңсыз айналымына қатысты 315 әкімшілік құқық бұзушылық тіркеліпті. Қазіргі уақытта 49 жастағы күдікті тұлға анықталып, тергеу әрекеттері жүргізілуде. Аталған дерек бойынша номер 1-ші қалалық полиция бөлімі мен Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 339 бабының 1-ші бөлімімен сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды. Өзге ақпарат Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік кодексінің 201 бабына сәйкес жариялануға жатпайды. Пиротехникалық құралдарды дұрыс қолданбау адам денсаулығына залалын тигізеді. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті мәлімдеп отыр. Жаңа жыл мерекесі қарсаңында оқыс оқиғаның алдын алу мақсатында төтеншеліктер полиция қызметкерлерімен бірлесіп, сауда орындарында жаднама парақтарын таратты. Электрлы гирляндтар, шырша безендіргіш заттар, жарық шамдар, отшашу жаңа жылдың сәні десе де болады. Алайда бұл жылтырақ құралдарды дұрыс қолданбау адам өміріне қауіпті. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің айтуынша, өткен жылы пиротехникалық құралдар салдарынан болған жазатайым оқиға тіркелмепті. Соған қарамастан, мамандар жаңа жыл мерекесінің алдында сатушылар мен тұтынушыларға пиротехникалық құралдарды қолдану кезінде қауіпсіздік қағидаларын сақтауды ескертті. Тұрғындарға ақпараттық түсіндіру шарасы қаладағы базарлардың бірі өтті. Пиротехникалық бұйымдарды қолданған кезде өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау керек. Ең бастысы жаңағы жабық ғимараттарда қолдануға тыйым салынған. Қолданылар алдында жаңағы пиротехника бұйымдарының заттарында жаңағы қорабында жазылады қолдану тәсілдері. Қалай қолданылады, қай жерде қолданылады, солардың барлығын қатаң түрде сақтау қажет. Тұтынушылар бұйымдарды сатып алу кезінде қолдану қағидаларымен алдын ала танысқаны жөн. Мәселен, пиротехника құралдарын үйлерден, ағаштардан, автокөліктерден алшақ жерде пайдалану шарт. Адам шоғырланған және қатты жел кезінде қолданбаған дұрыс дейді полиция қызметкерлері. Талаптарды орындамаған жағдайда әкімшілік жаза қарастырылған. Рейд барысында полиция басқармасы қызметкерлерімен әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 196 бабы бойынша осы 7 факт тіркелген болады. Сол бойынша жаңағыдай тұлғалар жауапқа тартылған болатын және профилактикалық әңгімесі жүргізілді. 196 бабы бойынша әкімшілік құқық кодексінің 196 бабы бойынша 25 МРП жаңағыдай салынған болатын. Во-первых, пиротехника закупается, грубо говоря, на... Біздегі пиротехникалық құралдар ұшу радиусына қарай әртүрлі бағада сатылып жатыр. 18 жастан асқан тұрғындарға ғана сатамыз. Сәйкесінше сатылым барысында бұйымдарды қолданудың ережелерін түсіндіреміз. Жалпы өнімді шығарушы кәсіпорын жазатайым оқиғалардың алдын алу үшін қорап сыртынан нұсқаулықтарын жазып қойған. Қала аумағында пиротехникалық құралдар лицензияланған сауда нүктелерінде сатылып жатыр. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдай департаменті жасанды шырша жану кезінде оны қолмен ұстамай, керісінше тығыз мата көрпемен жабуға кеңес береді. Оқыс оқиға кезінде 101-112 телефондары бойынша өртке қарсы қызметті шақыруға жет. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Виктор Прутков, Александр Грабрев, ТДК, Қырғай телеарнасы. Маңғыстау облыстық кітапханасының қызметкерлері әйгілі жазушылардың өлеңдері мен ертегілерін брайль қарпіне аудара бастады. Бұл әдісті қолдау зағип жандардың білімге оқуға деген мүмкіндігін арттырады. Тілші материалынан толығырақ білейік. Ақтаулық Саида Құсайынова 23 жасында глаукома диагнозы қойылды. Бірақ ол өмірден түңілмей, зағип балаларды қолымен оқуға үйрететін амал тапты. Ол қазір атақты жазушылардың ертегілері мен өлеңдерін брайль қарпіне аударып жүр. Жаңа жыл қарсаңында зағип жандарға көмегімді тигізіп, сыйлық жасағым келді. Бұл қарптер қол моторикасын дамытады және оқуға деген қызығушылықты арттырады. Саида ертегілер мен өлеңдерді зағип жандар үшін түсінікті форматқа аудару көп уақыт пен күш жұмсайтынын айтады. Оған атрибуттар, брайль шрифті бойынша жазбаша аспап және қорғасын қажет.
Балаларды біздің іште болатын жаңа жылдық шыршаға шақырғанда арнайы бір сыйлық береміз деп шештік. Және ол сыйлық ерекше балаларға ерекше сыйлық болуын ойластырдық. Сол мақсатта осындай кітаптарды ойлап таптық. Кітапхана қызметкерлері биылғы жылы балаларға жаңа жылға тәтті сыйлықтар емес, сүйікті ертегілеріне оқуға мүмкіндік беруді ұйғарды. Олар балаларға арналған бұл кітаптар қол моторикасын дамытады және оқуға деген қызығушылықты арттырады деген сенімде. Айдос Ашкенов, Мұқағали Нұрдаулетов, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы Ақтаудан. Жаңа жылға 3 күн ғана қалды. Көптеген мектеп оқушылары аяз атаға хат жазып, сыйлықтар сұрап жаңа жылдан ғажайыптар күтеді. Жас ұрпақ нені армандайды және психологтар бұл дәстүрді неге қолдамайды? Тілші айтсын. Мектеп оқушысы Рамела Чайкина аяз атаға жазған хатында өзінің қалаған тілегін білдіріпті. Сыныптастары сияқты ол да ғажайыптарға сенеді және жаңа жылда сыйлықтар күтеді. Вот ты сегодня написала, что ты попросила? Айфон? Да. А ты не считаешь, что это дорогой подарок? Ну, не считаю. Но главное, чтобы пятерки были. Ал Али Жексенбаев аяз атадан болашақта танымал футболшы болсам деп тілек тілеген. Өзің болашақта кім боламын деп ойлайсың? Футболист, либо как папа стать директором. Ата-аналар болса, қазіргі балалар гаджеттермен қымбат ұялы телефон сұрайтындарын айтады. Планшет сұрайды, телефон сұрайды. Бір алмау отырсаңыз, қымбат сұрайды. Жаңа оқуға керек нелер, құралдар алып керек. Құралдар олғандан да ойындар шы. Қазіргі монополия деген ойындар бар ғой, неше түрлі сол сияқты ойындар алып береміз. Жаңа жылды ғажайыпқа деген сенім бала үшін ерекше бақыт дейді кәсіби актер Аслан Сауырбаев. Егер 10 жыл бұрын балалар велосипед пен қашықтан басқару пультіндегі ойыншық тікұшаққа қонған болса, енді олар соңғы үлгідегі гаджеттерді сұрайды екен. Қазір олар iPhone 14, смартфон, PlayStation сынды қымбат сыйлықтар сұрайды. Баланы тым еркелетудің қажеті жоқ. Иә, балаңызды жақсы көргеннен кейін алып бересіз, бірақ та қазірден бастап қымбат дүниеге құмартпау керек. Ал психологтар болса, балалар басты ертегі кейіпкеріне хатты өте қымбат сыйлық алу үшін жазатынын атап өтті. Сондықтан мамандар бұл дәстүрді құптамайды. Бағалы сыйлықты ала алатын отбасылар да бар, ала алмайтын отбасылар да бар. Балалардың санасын қымбат сыйлықтармен бүлдірмеу керек, оларға қарапайымдылықты үйрету керек. Психологтар ата-аналарға балалармен көбірек сөйлесуге кеңес береді. Оларға аяз атада барлық балаларға iPhone сыйлауға мүмкіндік жоқ екенін түсіндіру керек дейді. Сондықтан қарапайым сыйлықтарды таңдау керек. Жаңа жылда сіз әрқашан ертегі әлемін қалайсыз, тосын сый сұрайтын балалар да бар. Олар үшін сыйлықтың бағасы маңызды емес, бастысы тосын сый. Балалар ғана емес, ересектерде мереке қарсаңында тосын сыйлар күтеді дейді психологтар. Ал жаңа жылдық ең қымбат тартулар шынайы берілген сыйлық. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабров, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден. Орал қаласында дзюдо, самбо, қазақ күресінен ашық қала біріншілігі басталды. Оған 250-ге жуық спортшы қатысуда. Спорт бәсекесін жаңа жыл мерекесіне орай қалалық дене шынықтыру және спорт бөлімі ұйымдастырып отыр. Абдырахман Әйтиев атындағы балалар мен жас өспірімдер спорт мектебінің залына өңір спортшылары кезекті мәрте жиналды. Мұнда дзюдо, самбо, қазақ күресінен 2009-2011 жылы туған жас өспірімдер арасында ашық қала біріншілігі өтіп жатыр. Жарыс жоғары деңгейде өтуде. Яғни біздің мақсатымыз балалардың дене шынықтыруын және жоғары дәрежеде күресуін, яғни салауатты өмір салтын кеңінен қолдану. Үш күнге жоспарланған спорт додасында Атырау облысының балуандары да бақ сынауда. Ұйымдастырушылардың айтуынша жарыс қатысушыларының саны 250-ге жуық. Боз кілемде белдесіп, қарсыластарынан айласын асырған Азиз Абдолға жеңіс қол созым жерде тұр. Жас спортшы Орал қаласының намысын қорғай келіпті. Жарыстарда жіберген қателіктерді келесісінде қайталамауға тырысамын дейді. Күреске қатысқаным 6 жыл болды. Бүгінгі жарыс жақсы өтуде. Ашық қала біріншілігінің жеңімпаздары мен жүлдегерлері 29 желтоқсанда марапатталады. Қалалық дене шынықтыру және спорт бөлімі 2022 жылда балалар жылымен сабақтастырып, жеңіспен қорытындыламақ. Айым Сүлейменова, Жандос Хамза, Виктор Прутков, Александр Грабров, ТДК 42 телеарнасы. Жақындарыңызды қуантқыңыз келе ме? Союз Мехат ондар жәрменкесі қала тұрғындары үшін жеңілдіктер науқанын жалғастырады. Мұнда қара күзен мен түлкі және мутуннан тігілген шектерге мол таңдау бар. Кейбір топтамалар үшін 50% дейін жеңілдіктер қарастырылған.
Поздравляем вас с наступающим Новым годом. Облыс тұрғындарын жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Мереке қарсаңында жаныңызға жақын адамдарыңызға бағалы сыйлықтарды бізден табаласыздар. Шектер жәрменкесіне қатысуға шақырамыз. Әдеттегідей, шектерді сатып алу кезінде жеңілдіктер қарастырылғанын еске саламыз. Союз меха жәрменкесінен 38-ші өлшемнен бастап, 64-ші өлшемге дейін шіктерді табуға болады. Мамандар сәнге айналған 5000-нан астам шіктің ішінен ең сапалысы мен қол жетімдісін таңдауға кеңес береді. Құрметті қала тұрғындары, мен осы союз меха келіп өз таңдауым жасаған болатынмын. Сіздер де келіңіздер, көріңіздер, выбор өте көп. Сапасы өте жоғары. Союз меха тондар жәрменкесі нәзік жандыларды Квант сауда орталығында күтеді. Мекен жайы Сырымдатов көшесі 28-1. Жаңа жыл мерекесі қарсаңында әдемі шіктерге қол жеткізіңіз. Қадірменді телекөрермен, қазіргі сағатта келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Эфирде аман саулықта жүздескенше. Ауа райының демеушісі пешеход супермаркеттер желісі. Пешеход супермаркеті – бұл тиімді бағалар аумағы. Сауда жасауға қош келдіңіздер. Біз сіздерді күн сайын сағат 9:00-ден 21:00-ге дейін мына мекен жайлар бойынша күтеміз. Ауарайның демеушісі пешеход супермаркеттер желісі. Пешеход супермаркеті – бұл тиімді бағалар аумағы. Сауда жасауға қош келдіңіздер. Біз сіздерді күн сайын таңғы сағат 9:00-ден 21:00-ге дейін күтеміз.